Жүрегім дүрсілдеп, жатақханаға келіп, 62-ші бөлменің есігін тағы да қақтым. Кіріңіз, кіріңіз деп 2 рет қайталап айтқан қыз дауысы естілді. Мен есікті жайлап ашып ішке кірдім. Үстел басында Меңтай көйлегін үтіктеп жатыр екен. Мені көргеннен кейін, "О, ағай, жоғарылатыңыз, төрлетіңіз" деп үтігін үстел шетіне шоқитып қоя салды. Меңтай үстіне көп жуылғандықтан бұрынғы қара көк түсі бозғылттанып кеткен көнетоздау спорт костюмін киіп тұр екен. Ескілеу болғанмен етпен ет боп жақсысқан осы бір жарасты киім қыз мүшесінің мүшелерін айқындап, адамды одан сайын ынтықтыра түсетіндей, оның есесіне бағанағы ақ мойын, ақ білек, уыз кеуде бір жола жасырынып, бүркеліп қалған. Мен сол бір сұлу картинаны іздегендей тамсанып төсекке қарадым. Тап тұйнақтай боп жиналған қыз төсегі маған жанды ерітер тамаша картинаның бос қалған рамасындай үңірейіп тұрған сияқты боп көрінді. Үтігін қоя салып, Меңтай 2 қолын қатарластыра ілгері созып маған қарай жүрді. "Ағай, сіздің жаңа жылда бақытты болуыңызға, ойға алған мақсаттарыңыздың бәрі түгел орындалуына шын жүректен тілектестік білдіремін" деп кішкентай әсем алақандарының арасына алып менің қолымды қысты. "Егер шын тілектес болсаң, онда ойға алған бар мақсатым өзіңсің ғой, Меңтай" дедім ішімнен. Бірақ оны сыртыма шығарып айта алмадым. "Рахмет, Меңтай, мен де сізге соны тілеймін" дедім. Оның қолын мен де қос қолдап қысып, жоқ, қысып емес, жас баланың білегін ұстағандай мәпелеп, Меңтай маған қарап еркелей қояды. "Ағай, бір өтінішім бар, айтайын ба?" "Айтыңыз" дедім. Ол не өтініш болды екен деп жүрегім лүп ете қалып. "Айтсам, бүгіннен бастап сіз демей сен деп айтыңызшы, жарай ма?" "Неге? Мен сізді туған ағамдай жақсы көремін" деді Меңтай тағы да еркелей үн қатып. "Ал сен демей маған сіз десеңіз, онда бөтен адам сияқтанып кетесіз." Меңтай осылай деп оң иығына қарай басын қисайтты. Үстіне спорт костюмін киген Меңтай маған бұл сәтте көз қызықтырар бөтен үйдің бой жеткенінен гөрі ерке шора болып өскен тентектеу өз бауырым тәрізденіп кетті. "Жарайды, онда солай болсын" дедім мен күліп. Меңтай мені жетектеп төрге шығарып, орындықта отырғызды. Содан соң үстел үстіндегі үтіктеліп болған ұзын жеңді қысқа көйлегін, гардеробтың есігін қалқалап тұрып, оның ішінен және бірдеңелерді алды да "Ағай, мен қазір келемін" деп шығып кетті. Ен бөлмеде оңаша қалған мен студенттік жұпыны тіршілік мекеніне көз жүгірттім. Арзанқол темір төсек, тақтай тумбочкалар, әр қыздың төсегінің тұсына тұс киіз, кілемшек орнына газет тұтылып, олардың үстіне фотосуреттер жабыстырылыпты. Көпшілігі екеу-үшеуден, кейде үлкен топ болып бірігіп түскен қыз суреттері, әр тұстан әскери киімді жігіт суреттері көзге шалынады. Сондай бір жұпыны жігіт Меңтай тұсында да тұр. Меңтай расында да тез келді, жаңағыдай емес, өзгеріп басқаша болып келді. Үстіндегі спорт костюмін шешіп тастап, өзінің қыз киімін киіп алыпты. Тегі менің алдымда тар костюммен алды-артын бұлтитып жүруге ұялған болу керек. Мені дәлізге қуаламай, не теріс қаратып қоймай, осы жерде шешініп, жақыннан шыққандай боп білінетін ыстық демінің лебімен жанымды қинамай, өзі басқа қыздардың бөлмесіне барып қайта киініп келген. Жіп шұлығы оқтаудай түзу аяқтарына жарасып тұр. Мен Меңтайдың бұл инабаттылығына іштей сүйсіндім. "Ағай, мен сізді ертерек кеп қалармын деп шай қайнатып қойып едім" деді Меңтай, дәлізге дәл бір сол үшін шығып келгендей, киімін ауыстырып келгенін ешбір сөз етпестен, қолына шиыршықтап ұстаған спорт костюмін гардероб тартпасына сұғал салды. Осылайша Меңтай екеуміз үстел басына отырып шай іштік. Бір тілім қара нанды бөліп жеп, Меңтаймен ішкен қара шай маған балдан да тәтті көрінді. Екеуміздің ортамызда тұрған кемерінен шай ұрттаған сайын күйдіріп, ерінді қаритын 2 қалыңылтыр кружка шойын шәугім мен пластмассадан жасалған арзан тәрелке сол сәтте маған дүниедегі ең қымбат алтын
сервиздерден де артық қадірлі сияқтанды. Сіз менің туған ағам Жүніске сондай ұқсайсыз ағай, деді Меңтай шай ішіп отырып. Біз бір әке, бір шешеден жеке екеуміз ғана едік. Кішкене күнімде тілім келмей Жүністі жеке дейді екенмін. Өмір бойы солай атап кеттім. Ол менен 5 жас үлкен болатын. Сіз құралып тас еді. Сіз де қозыдай жуассыз, момынсыз ғой ағай. Жекеде сондай еді. Ана отырған сол ағайымның суреті Меңтай төсегінің тұсындағы газетке жабыстырылған суретті нұсқады. Сіз ең алғаш аудиторияға кіріп келгенде не болғанымды білмей кеттім. Сізді мені іздеп келген сол ағайым екен деп қалдым. Артынан жеке емес екен білсем де, мүмкін сіз менің ағаммен бірге болған шығар деп ойладым. Ағай, сіз 8-ші гвардия дивизиясынан келген жоқсыз ба? Жоқ, мен 100-ші бригадада болдым. Ондайды естігем жоқ. Маған соғыстан қайтқан жұрттың бәрі 8-ші гвардия дивизиясынан келген сияқты болып көрінеді. Меңтай сәл бөгеліп ойланды да, оның жауабын өзі айтты. Бәлкім, ол жекенің сол дивизияда болғанынан шығар. Ол кісі тірі ме деп сұрадым мен. Жоқ, қара қағаз келген, артынан қасында болған кісі өз қолымен қойдым, өлгені рас деп сендірді. Осы арадай Меңтай екеуміз де едәуір үнсіз отырып қалдық. Тегі ендігі әңгіме неден сабақтарымызды білмей бөгелген болуымыз керек. Шай ішілгеннен кейін Меңтай ыдыс-аяқты гардероб полкаларына тез жинап тастады да төсегінің бас жағында тумбочкасынан бір қалың кітапты алып шықты. Ағай, деді де үстел басына қайта келіп, жаңағы шай ішкендегідей менің қарсыма емес, енді қасыма отырып, мен кітапханадан 3 күнге сұрап әкеп Одиссеяны оқып жатыр едім. Өткен түнде Гетенің қызығына түсіп, мұның аяғын бітіре алмай қалғанмын. Сізбен бірге отырып, осыны тауысып тастаса қайтеді, егер бүгін басқа жұмысыңыз болмаса? Жоқ, оқиық, дедім мен бірден. Онда жақсы болды, деді Меңтай қуанып кетіп. Екеуміз осылайша кезек-кезек кітапты оқи бастадық. Маған сонау жазда тапсырылатын емтиханнан гөрі сол сәтте Меңтайдың қасында отырып, көбірек отырған қымбаттырақ еді. Бір сәтте Меңтай, айтпақшы ағай, мен жаңа кітап оқырғанда көкейіме келген бір сұрақ бар еді, соны сұрайын деп едім, деді. Сұра, Меңтай, дедім мен күле түсіп. Қыздың не сұрағалы отырғанын сезгендей жүрегім суық ете қалды. Сұрасам, Одиссей батыр сияқты сіз де соғыстан қайттыңыз ғой. Ал сізді елде күткен өз Пенелопаңыз жоқ па еді? Бұл сұрағыма ренжімеңіз ағай, деді Меңтай. Соңғы сұрағым менің көңіліме кеп қалды ма дегендей кейінгі сөздерін тездете айтып. Несіне ренжимін? Мен қызға шынымды айттым. Болды, Меңтай, дедім салы ғана күрсініп қойып. Аты Салима еді. Соғысқа кетерде уәде байластық. Артынан ол осы Казгуге келіп студент болып оқып жүрді. Хат алысып тұрдық. Оның ең соңғы хатын мен 1944 жылдың басында алдым. Сол хат әлі күнге дейін қалтамда жүр. Тыңдасаң оқып берейін. Оқыңыз ағай, деді Меңтай әлденеден қамыққандай бөгеле сөйлеп. Бірақ өзіңізге ауыл бұрып жүрмесе? Олай болса оқымай-ақ қойыңыз. Адам басына түскен ауырлықтың бәріне көнуге тиіс, оны көтеруге де міндетті. Әйтпесе оның несі адам, дедім мен өзімді қайрағандай болып. Содан соң орнымнан тұрып, Меңтайдың шифонерінің есік жақ сыртындағы темір шегеде қабырғаға ілінген қасқырдың терісіндей жер сыза салақтап тұрған шинелімнің ішкі қалтасынан су өтпейтін жылтыр қағазға оралған хаттарды алдым. Ал бастайын не де болса, жаным Ербол, менің сені шексіз сүйетінімді білесің. Өзімде сен дегенде шығарда жаным ғана басқа шығар деуші едім. Бұрынғы хаттарының бәрінде Салима алдымен менің амандығымды сұраушы еді. Содан соң есен сау бола беруіме, жауды тез жеңіп қайтуыма тілектестік білдіретін, осыдан кейін ғана өз жайын, ел хабарын баяндауға кірісетін. Ит қуған адамның айқайындай ғып бірден болай бастағаны несі екен де ойладым. Бұл хат ең алғаш қолыма тигенде. Содан соң оны ары қарай оқыдым. Осы кеше ғана ауылға каникулға барып қайттым. Бүркітбай бригадир сенің папаңның орнына колхозға председатель болған еді ғой.
Жақында соның бұрынғы бала көтермеген кәрі әйелі қайтыс болыпты. Ауылға мен барған күннің ертеңінде біздікіне сол кісі келді. Маған амандасты. Сабағымның жайын, оқуды қашан бітіретінімді сұрап, біраз отырып кетіп қалды. Басқа ештеңе деген жоқ. Бірақ кешке шешем маған: сен сол Бүркітбайға тұрмысқа шығасың, егер мені шешем дейтін болсаң, сөйтесің, деп қиғылық салды. Ол менің әкемдей кісі ғой, қалай шығамын дедім мен. Түгі де жоқ, ерлі байлы болған соң оның үлкендігі де ұмытылып кетеді, деді шешем. Мен көнбедім. Шешем қарысып отырып алды. Әкең труд армияда, сен оқудасың. Мына екі бала мен мені кім асырап сақтайды? Ал Бүркітбайға шықсаң, өзіңнің де жаның тыныш. Ит өлген жерге оқу іздеп сандалмайсың, менің де жаным тыныш. Bir жағыңнан әкеңді, бір жағынан сен ойлап, түн ұйқымды төрт бөліп дөңбекшімеймін. Бүркітбай екеуің бүкіл ауылды билеп, бірің бастық, бірің мұғалім болып отырасыңдар. Осы заманда осыдан артықтың керегі не? Деп құлағымның етін қудай жеді. Мен сен айттым. Ерболды қайтесіз? Екеуміздің қосылатынымызды ел біледі ғой, дедім. Ол күнде хатты Алматыдағы маған да, ауылдағы саған да жазады. Осы үйдің адамы болып хат жолдайды, дедім. Шешем шап ете түсті. Ербол дейсің. Оның тірі келе ме, өлі бола ма? Оны қайдан білесің? Қайта Ерболың сені жақсы көрген рас болса, бағыңды байламасын. Егер өзі аман келсе, елден Ерболға лайық қыз табылады. Сәниям жетіп және келеді. Ертең оған да кию керек. Тіпті Ерболға соны беремін. Оған апасын алды не, сіңілісін алды не, бәрібір емес пе? Екеуі де менен туған. Ал дәп саған ертеңгі Ерболдан бүгінгі Бүркітбай артық. Осыдан Бүркітбайға бармадың ғой, ақ сүтімді аспанға сауамын, теріс батамды беремін, аналық қарызымды екі дүниеде кешпеймін, деді. Не істерімді білмедім. Ақыры жазғы каникулге келгенде көрейік дедім. Оған дейін өзімнің ақылдасып алғым келді. Бүркітбайдың анамнан мені қыстан бері сұрап жүргенін анам маған баяндады. Анам, егер оған күйеуге тимесең, ол бой жетіп отырған қыздардың бірін алады да қояды, сені дәт дегізіп. Ана Жексеннің қызы Қатиба жоқ нәрсені сылтауратып, күнде баратын көрінеді конторға. Бүркітбайды қалай қолмақ түсіремін деп жүрсе керек. Әне сол сияқты біреу есігіме өзі келіп тұрған бақ дәулет, бай күйеуді қағатта кетеді, деп шешем тепсіне тақымдап болмайды. Ендеше Бүркітбай сол Қатибаны алсын, дедім мен. Бүркітбай оны ұнатпайды, деді шешем. Осы төңіректе оның ұнататыны сен ғана болып отырсың. Құдайдың мұнысына мың шүкіршілік. Ат аяғы жетер жердегі жалғыз еркек қызының аяғынан құшақтап жатса, одан артық бақыт бар ма шешеге? Бірақ есіңде болсын, еркектің көңілі құбылмалы болады. Мысықты кім арқасынан сипаса, ол соған сүйкеніп, пырылдап, алдынан түспей қоймай ма? Еркек те сол сияқты. Қай әйел бетіне күле қарап, қылмыңдап бастаса, еркек те соған қарай бейімделе береді. Сен шалқая берсең, ол ерегісіп, Жексеннің қызын алады да қояды. Сөйтіп саған арналған жылы суға Қатипа қолын малады да отырады. Жұртқа таба боп мен қаламын, елгі күлкі болып сен жүресің. Неге табалайды жұрт мені, деймін. Неге табаламайды, дейді шешем. Бүркітбайдың көңілі сенде екенін бүкіл осы ауыл түгел біледі. Кеше анау шеттегі саңырау кемпір сақыпта: Бөбіш, Сәлиманы Бүркітбайға қашан қолға қосқалы жатырсың? Ұмытып кетпей мені де тойыңа шақыр, Сәлиманың тұсауын өзім кескенмін, деп кетті. Білмесе, ол не, ел құлағы елу деген емес пе? Бәрі де біледі. Білсін, осы қиыншылықта мына Бөбіштен басқа кімнің қызын күйеу болғанда жарты патша басқарманың өзі алып жатыр. Мен ыза боп кеттім. Тойыңның да, Бүркітбайыңның да керегі жоқ, деп жатып жылап алдым. Шешем бұртиып біраз қасымда отырды. Содан кейін даусын жұмсартып, басымды сипады. Біраздан кейін мені құшақтап, өзі де жылап алды. Көзін сүртіп, бір кезде қайта сөз бастады. Егер соғыстан Ербол келмей қалса, сорлайтын сен боласың, балам, деп жыламсырап отырды. Одан да бүгіннен бастап Бүркітбайға шығып ал, қалқам, айналайын, ақылың бар ғой сенің. Мына дауылды заманда үйге тіреу болатын еркек керек.
оқуды қайтесің, оқудың түбіне кім жетеді? Ербол, Ербол дейсің, Ерболың да жасынан оқу құмар болатын, соғыстан бұрын тау салмай кеткен оқуын соғыстан кейін бітіремін деп әуре болмасына кім кепіл оның? Алдымен соғыстың бітуін күтіп, одан соң Ерболдың оқуды тастауын тосып, өз бағыңды өзің байлап отырасың ба күнім-ау? Қыз баланың бақыты байға тиіп бала құшақтау, жалғыз сен емес, сонау Хауа анадан бері келе жатқан жоралғы осы, ботам. Осылай деп шешем дауыс айтып отырып алды. Бір жағынан сені аяп, бір жағынан шешемді, 15-ге келіп қалған сіңілім Сәния мен 10 жасар інім Әскержанды аяп, екі оттың арасында қалғандай дал болдым. Апатай, бұл әңгімені жазға қалдыр деп таң атқанша жылап жатып алдым. Бүркітбаймен ақылдасты ма, әлде өзі жібіді ме білмеймін. Ертеңінде кешке шешем осыған көнді. Жазғы каникулға шыққанша мені Бүркітбайға қосатын болды. Ал өзім Бүркітбайды алғаш келіп амандасып кеткеннен кейін көргенім жоқ. Мінекей, сөйтіп ауылдан кеше ғана келдім. Келе сала саған хат жазып мұңымды шағып отырмын. Не істейін, Ербол? Не қылайын? Ақыл дедің ғой, бір амалын тапшы өзің. Сақал мұртың қуарып, бойға біткен тамырдың бәрі бірдей суалып, алайын деп тұрмысың мені көріп қуанып деп Қартқожа Ақжүніс айтқандай, Бүркітбай шалға қалай барамын, сенсіз қалай өмір сүремін? Бармасам, шешем күн көрсетпейді. Үй ішінің халі ауыр екен. Өзің барда, күзде үй басына арба-арба, еңбек күнге тиген астық түсіп, қыс бойы ол қап-қап тошалада тіреліп тұрушы еді ғой. Өткен күзде біздің үйге 1 жарым қап бидай әрең тиіпті. Үйдегі 3 жан күніне 3 мезгіл дастарханға 1 уыс бидай шашып, соны тауықтай теріп жеп, талшық ететін көрінеді. Біздің үй емес, бар ауылдың үйі осы. Жақ жүндері үрпиіп бозарған балаларды көргенде ішің удай ашиды. Міне, елдің жайы осы, Ербол. Студенттік жағдайда жетісіп тұрған жоқ. Күніне карточкамен алатын 1 жапырақ нан мен қатықсыз қара көже ғана. Жатақхана да суық. Осы хатты көрпеге оранып отырып, қолымды қайта-қайта үрлеп, өз деміммен жылытып, әрең жазып отырмын. Бірақ маған сенің әр хатың 5 күндік азық, әр сөзің 1 күндік қызу. Қаншама жүдеп жадап жүрсем де, сенен хат келгенде жайнап, жадырап кетемін. Бұл шын сөзім, шын сырым, сүйіктім Ербол. Менің бар жағдайым осы. Хабарды өзіңнен күтемін. Шешімін де, кесімін де өзің айт. Мен сенің айтқаныңды ғана орындаймын. Күт десең, күтемін. Шалға бар, тұрмысқа шық десең, шығамын. Талай махаббаттың қанатын қырыққан қанды соғыс басталған қаскөй жалға лағнет айтып шығамын. Бүркітбайдың босағасында басыма қызыл желек бүркелсе, саған деген ақ жүрегім қара жамылып жататын болады кеудемде. Жоқ, бұлай болуы жөн емес, Ербол. Жазға дейін соғыс бітуі керек. Сендер Гитлер сұмның көзін жоясыңдар, сонда Бүркітбай айдалада қалады. Екеуміз қосыламыз. Махаббаттың мерейі үстем болады. Махаббат зұлымдықты жеңеді. Сендер соғыста жаумен жолысып жатырсыңдар. Менің жүрегімде сондай майданға айналды. Менің жүрегімде махаббат пен шарасыздық шарпысып жатыр. Махаббат жеңісінің туы сендердің қолдарыңда, Ербол. Сендер жауды құтқарсаңдар, майданда сендер көтерген жеңіс туы мұнда жығылып жатқан мыңдаған махаббаттың жалауын жалтылдатады. Айналайын, қуатым, жауды тезірек жеңіңдер. Сөйтіп өзіңді де, мені де құтқар мына азаптан. Қасымдағы қыздар жатып қалды. Мен стол шамын жаныма жақындатып алып, саған осы хатты жазып отырмын, жылап отырмын. Мына бір сиясы жайылып кеткен сөз менің көз жасым тамған жер. Жаман айтпай жақсы жоқ деген Ербол. Жазда жазатайым Бүркітбайдың жайған торына түсіп қалсам, сен мені кеш. Өзіңді уыз махаббатыммен шексіз сүйгенім үшін кеш. Соғыста талай темірдің қамырша үйленіп, талай шойынның шыныдай үгітіліп жатқанын сен сан рет жазып едің ғой маған. Ендеше адам жаны темірдей төзімді ме? Шойыннан берік пе? Майданда сомболаттарды күйреткен соғыс елде де талай серттерді сындырып, уәделерді уатып жатыр.
Әрине, оның да тауқыметі жауынгерлердің иығына түседі. Олай дейтінім, осы жолы ауылдан келгенде күйеулері соғыста жүрген кейбір жас әйелдердің, сөз байласқан жігіттері майданға кеткен қыздардың күйеуге шығып алғандарын көрдім. Осының бәрі тұрақсыздықтан емес, көпшілігі шарасыздықтан келді. Мұның бәрін сенің алдыңда ақталу үшін жазып отырғаным жоқ, жаным. Ертең жауды жеңіп аман қайтқан жігіттердің бәрі өздерін тоспай кетіп қалған жарлары мен ғашықтарына қарғыс дауылын боратып, лағнет боранын ұйтқыта келеді әлі. Содан ең жоқ дегенде бір жігіт, менің ақылды досым, бар жағдайды байыппен ойлап, пайымдай білетін Ерболым олай етпесін. Ол пайдасыз ашу мен ызадан биік болсын. Қыз сорлылардың шалға тіленіп, жат босағаны жастанғанымен өздерінің сол жігіттерге деген сүйіспеншіліктерін жүректерінің түкпіріне түйіп, өмір бойы жадында сақтап қалғанын білсін. Қаншама бармын, бақыттымын десе де, сол алғаш сүйген жігіттерінің төбесін көргенде шексіз қуанатындарын, оңашада соларды ойлап өксіп алатындарын түсінсін. Сөйтіп қыздарға кешірім етсін. Жалғыз өз атынан емес, барлық жігіттер атынан кешірім етсін деп жазып отырмын мұны. Жоқ, Ербол, мен мұны Бүркітбайға баруға бел байлаған соң айтып отыр екен деп ойлама. Жоқ, атама. Бұл менің бар жүрегімді жайып, бар сырымды саған ақтарғаным. Ойдағының бәрін жасырмай жазғаным. Осылай ақтарыла сөйлеуге мен өзің үйретіп едің ғой, сол талабыңды және орындағаным. Міне, ағарып таңдатты. Терезеден ақ бас Алатаудың бір биік шыңы көрінді. Осы шыңдай берік, осы шыңдай тұрақты болсам деуші едім өмірде. Оны алдағы күндер, алдағы жағдайлары біледі. Ал қалқам, мен болдым. Сенің амандығыңды тілеймін. Осы жазда жауды құртуларыңды күтемін. Сенің маған ақыл беретін хатыңды тосамын. Басыңды көкірегіме басып, қысып, бетіңнен сүйдім сені. Окобыңда, аязда тоңып отырған жеріңде ыстық ерніммен аймалап, айқара құшақтадым жаным. Сенің Сәлимаң. 1944 жыл 20 ақпан, Алматы, Қазгу. Мен хатты оқып болып, Меңтай екеуміздің ортамызға қойдым. Қыз қолын хатқа созбады. Маған оның жүрегі толқып, тулап отырғандай болып көрінді. Бірақ онысын сездірмеді. Енді әр жағын айтайын ба дедім қызға қарап. Меңтай басын изеді. Бұл хатты оқып шыққаннан кейінгі менің жайым еркек қауының бәріне де түсінікті ғой. Көзге көрінбейтін әлде бір алып қолмен желкемнен ұстап алып, біресе тайқазанды бұрқ-сарқ қайнап жатқан ыстық суға малып, одан соң сақылдаған сары аязда мұз ойыққа батырып алғандай болды. Сол күшті қол мені осы бір ыстық, бір суыққа кезек сүңгітіп тұрғанға ұқсас. Біресе денем от боп күйіп, артынша мұздап кеп қоя береді. Өне бойым қалш-қалш етіп, бүрісіп, бір жапырақ боп бара жатқан сияқтымын. Қойшы, не керек? Сонымен ол кезде күндіз күлкі, түнден ұйқыдан айырылдым. Сәлимаға не деймін, не деп жауап беремін деп қиналдым. Оны ойлағанда қолымдағы мылтығымның сусып қалай жерге түсіп кеткенінде аңғармай қаламын. Бүркітбайға бар деуге Сәлиманы қимаймын. Сәлимадан айырылып қалсам, енді ешқашанда маған ондай жақсы қыз кездеспейтіндей көрінеді. Ешкімге барма, өзімді тос дейін десем, өлермін деп ешқашанда ойламағаныммен анық тілі қаларыма. Осы күнгідей 12 мүшем сау боларыма, аман келеріме және көзім жетпейді. Өлі болам ба, тірі қалам ба, онда шаруаң болмасын, тек мені тос деп эгоистік жасауға тағы да арым бармайды. Сәлима хатында жазға дейін жауды жеңіп кел, сонда өзіміз қосыламыз дейді. Менің өйтіп оған жеткім-ақ келеді, бірақ бүкіл Неміс армиясын жазға дейін жалғыз жайпап тастау менің қолымнан келеме? Өстіп дел сал болып жүргенімде елден тағы бір хат алдым. Оны ауылдан Сәлиманың шешесі жолдапты. Әрине, Бүбіш апайдың өзі хат білмейтін. Бұл апайдың кіші қызы Сәнияның да жазуы емес, қолтаңбасы маған өте таныстау, басқа біреуге жаздырыпты. Хатының мазмұны мынадай: қымбатты Ербол балам, дүние тыныштық болса,
Сені шын балам болар деп ойлаушы едім. Сұм соғыс килікті де бәріңді көгендеген қоздай алыс қалып кетті. Сәлимам сені сарғайып көп күтті. Оның енді отыруының орны жоқ. Ерге шығуы керек, шырағым. Мен шешемін ғой. Ең жоқ дегенде бір қызымды қолымнан ұзатып, қызығын көрейін. Егер сенің оны шын жақсы көргенің рас болса, бағын байламай, рұқсатыңды бер. Оған күнә қойма, өз күнін көрсін. Обалдарың сұм кетілерге болсын. Ал қарағым Ербол, осыны сенен аналық тілек етемін. Жасыңнан ана сыйлаған жалғыз едің ғой. Айтқанымды орындасаң, батамды беремін. Құдайдан сенің аман есен келуіңді тілеймін. Аман келсең, өзіңе лайық қыз табылады елден. Анаң Бүбіш. Бұл хат жанымды және күйдірді. Күйдірген кемпірдің сөзі ғана емес, сол хаттың жазуында еді. Әріптері қиқы-жиқы бұлшимай бүркітбай бригадирдің жазуы. Солдат өміріне күніне 1040 рет қауіп төндірген 44-ші соғыс жылының сұрапыл қысы да өтіп бара жатты. Бұл уақыт ішінде мен Сәлимаға арнап сан рет хат жазып, сан рет жырттым. Ақыры көктемнің алғашқы күндерінің бірінде мен оған мынадай жауап бердім. Сәлима, менің өмірімнің қауіпті екені рас. Осы күнге дейін өзім өлермін деп еш ойламасам да, соғыс біткенше өлі боламын ба, тірі боламын ба? Ал тірі қалсам мүгедек боламын ба әлде жай жарақатты боп қайтамын ба? Білмеймін. Бар білетінім осы соңғы 3 айдың ішінде ғана бірнеше жалын жолдастарымнан айырылдым. Мен сені шексіз сүйетінімді өзің білесің. Сүйгендігім үшін өз жүрегімді өзім тұншықтырып, құрбан етуге ұйғардым. Сен мені күтпе, қалаған адамыңа тұрмысқа шық. Өлсем, есіңде сақта, бір балаңа менің атымды қой. Мен соған да разымын. Қош, Ербол. 1944 жыл 15 сәуір. Майдандағы армия. Осылай дедім. Өйтпегенде қайтейін, ол менің некелеп алған жарым емес қой. Шешесі айтқандай, өзім шын сүйген Сәлиманың бағын қалай байлаймын? Тос мені, тос деп хатқа жазып, немесе әндетіп айтуға ғана оңай шығар. Тосушы, ол үшін талай тозақтан, талай тұзақтан өтетін болар. Сол көп тозақтың бірі шеше қаһары. Үй ішіне сөз салушыға жек көрінішті болып, сені күткен жардың еңбегі сен аман барып ақталса жақсы. Ал олай болмаса ше, өлген өкіне білмейді. Күйініш тіріні күйдіреді. Өзің олай пұлай боп кетсең, оны және отқа салудың қажетіне? Құс байғұс сені сүйгеніне кінәлі ме? Осылай ойладым. Сондықтан өзің біл, ойлан деп Сәлиманың басын қатырмадым. Мені күтпе деп пышақ кескендей ғып бірден айттым. Ақыры ол мені күтпеді. Хатымды алғаннан кейін 1 мамыр мерекесіне ауылға барады да, қайтадан Казгуге қайтпайды. Бүркітбаймен қосылып, бір жола қалып қояды. Осылайша әңгімемді бітіріп, үстел үстінде жатқан Сәлиманың хатын алып бүктеп, қайтадан шинелімнің қалтасына апарып салдым. Сол арада қолыма қойын дәптерім ілінді де, оның ішіндегі қағазға жазып алған өлең ойыма түсіп, жүрегім кеудемді тепкілеп қоя берді. Мұны қалай етсем екен деп ойладым. Апырай, бұл кісі Пенелопа болмады ғой, деді Меңтай осы кезде бірақ үн қатып. Мен де Одиссейге ұқсамай жатырмын-ау, дедім қызға қарай бұрылып. Сәлиманың қолына Одиссейдің садағындай садақ тастап кетпеген соң, әрине солай болады. Дегенмен өзі ақылды, сөзге де ойға да ұста. Шешен қыз екен, ақын болсам деп арман етуші еді. Бәсе. Меңтай Сәлиманы осыдан артық талғаға салмады, ал менің ісіме де бір-ақ ауыз сөзбен баға берді. Адамгершілік, ізгілік шарттарын бұзу өмірде көп кездескенімен махаббаттан бас тарту сирек болушы еді. Бірақ бәрі жағдайға байланысты ғой. Осы арада Меңтай, ағай, сіз отыра тұрыңызшы деп сыртқа шығып кетті. Маған да керек осы еді. Бағаналы қай жерге тастап кетсем екен деп ұстап отырған өлеңімді жан-жағыма қарадым да, Одиссея кітабының ішіне тыға салдым. Меңтай келді.
Мен осы сәтте меңтай, ендеше мен үйге қайтайын деп киімдерімді кие бастадым. Ағай, келгеніңізге көп рахмет деді. Хатты тастадым да тезірек үйге қарай асықтым. Жатақханадан шықсам, көшелер қараңғыланып қалған екен. Жаңағы қағазды жылтыңдатып кітаптың арасына неге салып кеттім деп өкініп біраз жүрдім. Бауырыңмын, қарындасымын деп отырған қызға қалай ғашықтық өлеңін тастап кеткенім, қайттігім, ертең Меңтайды қалай көремін, оның бетіне қалай қараймын. Өстіп өзіммен өзім ұрысып, қараңғы көше бүкеңдеп келе жатқан мен осыдан кейін жатақханаға қайта жолай алмадым. Университетке де баруға зауқым жоқ. Бірақ 3 күннен кейін оқуға келіп, артқорымға отырдым. Меңтайдан тығылып жүрген түрім. Сабақтар біткен уақытта тезірек есікке қарай қолымды соза бергенде, мәз болып маған қарап тұрған Меңтайды көріп, одан сайын тағы да қысылдым. Апырай, қазір маған бұл қандай иттігіңіз деп ұрысса қайтемін, және де оны мына қыздар естіп, әбден ұятқа қалатын болдым-ау деп, мына жерден тезірек қашып кетсем екен деп тұрмын. Осы сәтте, ағай, сіз ақын екенсіз ғой, деді Меңтай. Жан-жағыма қарап, бұл сөзді маған айтып тұрғанына өзіме сенбедім. Сонсоң тағы да қайталады. Жүрегім орнына түсіп, рахмет Меңтай дедім. Деп арқамнан ауыр жүк түскендей болды. 3 күн бекер алаңдаппын. Бір кезде Зайкүл, Қанипа, Майра да басқа қыздарда оқып, бәрі жақсы деп баға берді. Рахмет Меңтай, ақындық қайдан келсін? Әншейін деп міңгірледім. Жоқ, қызыл көрпеңіз жақсы өлең, деді Меңтай. Әй Ербол, деді Зайкүл мені қолымнан жұлқылап төрге қарай сүйреп. Осы сенің мына Меңтаймен не бәлең бар? Бұдан басқаны көз келмейсің де, мұның төсегінде көрпесіне дейін өлеңге қосасың. Саған қызыл керек болса, менің көйлегім де қызыл, пальтом да қызыл, тіпті аяғымдағы етігім де қызыл. Айта берсең, өзім де қып-қызыл от емеспін бе? Жайнап тұрған. Сен осы неге мені өлеңге қоспайсың? Қыздар ду күлісіп жатыр. Осы кезде жүгіріп Жомартбек жетіп келді. Шырқ етпе, Зайкүл, деді ол кеудесін басып. Саған деген асыл сөз мына алтын сандықта сақтаулы жатыр. Ал, айт ендеше, деді Зайкүл қырланып. Жомартбек тамағын кенеп, Зайкүлге жалынып, жүрек шерін ақтарғандай болып әндете жөнелді. Қара көз имек қас, қараса жан тоймас, аузың бал қызыл гүл, ақ тісің кір шалмас. Зайкүл көзін құбылтып, ернін бүрсітіп мәз болып қалды. Жарқ еткізіп әсем ақ тістерін және ақситып үлгірді. Жомартбек өлеңін одан ары жалғастырып, иісің гүл аңқыған, нұрың күн шалқыған, көргенде бой еріп, сүйегім балқыған. Жомартбек өлеңнің әр жолын мазмұнына қарай бірде мойын созып, бірде екі құлашын кең жайып, одан соң балқып, еріп, ақырында бу болып ұшып бара жатқандықты танытып, неше алуан нәзік қимылдар жасап барып тоқтады. Зайкүлге басын иді. Бес деп қыздар қол соқты. Зайкүлдің өзі де мәз болып алақанын қоса шапалақтады. Әй, мынауың жап-жақсы өлең ғой, деді Зайкүл Жомартбекке риза боп. Басқа біреудікі емес пе? Жоқ, Зайкүл, Жомартбек кеудесін соқты. Сендім, деді Зайкүл. Осылайша студенттік кезеңнің сан түрлі қызықты сәттері өтіп жатты. Біз алғашқы емтихандарды да тапсырдық. Емтихандарды тапсырғанда әркім әртүрлі баға алды. Бірі 3, бірі 4, бірі 5. Және де біз топ болып бірлесіп дайындалуды да үйрендік. Ендігі кезекте Ербол мен Меңтайдың бір-біріне сезім білдіріп, әрі қарай не болғаны туралы оқиық. Көктемде топыраққа түскен дән алдымен нәзік сабаққа айналып, артынан уақыты жеткенде бас жарады. Уақыты жеткенде тал бүршіктейді, өсімдік түйін тастайды, алмағашы гүлдейді. Гүл аузын ашады, шешек атады. Өсімдік үшін осы бір ғажап
шақ тек қана жазда болады, ал махаббатқа мерзім жоқ. Ол жылдың 4 мезгілінің қалаған маусымының сәтті сағатында жүректе гүл жарып шыға келеді. Махаббат гүлденгенде жас адамның аузынан сүйемін деген сөз ақтарылады. Менің Меңтайға деген махаббатымның сол сағаты ноябрьдің алғашқы күндерінің бірінде Никольск шіркеуінің түнгі 11-дегі қоңыраумен қоса соқты. Калинин көшесі жақтағы жатақхана жанында басына темір телпекті шам орнатылған биік бағана түбінде ұзын орындық болушы еді. Соны бетке алып аттай бердім де, онда біреудің отырғанын аңғардым. Аяңдап қасына келсем, ол отырған Меңтай болып шықты. Оның Меңтай екеніне танығанда жүрегім дір ете түсіп, өз-өзімнен дегбіріп кетіп, састымда қалдым. Кеш жарық Меңтай дедім. Жарық кеш жәні ләззатты болсын ағай, келіңіз отырыңыз деді. Жалғыз неғып отырсың Меңтай? Жәй, жатар алдында ауа жұтайын деп шығып едім. Меңтай біздің жатақхана жаққа көз тастап алды да сөзін қайтадан жалғады. Кімді ойласа сол келеді деген рас екен ағай. Мен жаңа ғана сіздің бөлменің терезесіндегі шамды көріп, ағай әлі сабақ қарап отыр екен ғой деп ойлап едім. Ойлағаның, есіңе алғаның қандай жақсы дедім мен ішімнен. Ал мен сені сағат сайын ойлаймын ғой Меңтай, сен соны білесің бе? Дедім ішімнен. Рахмет Меңтай дедім. Осы кезде ыңыранып, Никольск шіркеуі үн қатты. Дәл осы сәтте мен Меңтайға қарап, Меңтай, мен сені сүйемін, шексіз сүйемін, дедім. Біреу тәйт десе жылап жібергелі тұрған жас баладай кемсеңдеп. Қанша семдеп, әдемлеп айтам деп пәленбай уақыт ойланып, оқталып жадымда жаттап жүрсем де, мен Меңтайға деген мәңгілік махаббатымды, арман тілегімді, шексіз ықылас, қалтқысыз құрметімді, оны бар дүниеден өзгеше бағалайтынымды ауызбен айтып жеткізе алмадым. Әшейінде тақылдақ тілім болдырған жорғадай сенделектеп, сүрініп, тұтығып, тоқтап қалды. Ал сол сәтте жүрегім лүпілдеп, денем дірілдеп, тамырларым тарсылдай кеткендей болды. Есіл-дертім Меңтайда болып, оны құшақтағым, құшқым келді. Алғашында иық тірестіріп отырған мен оның үндемегеннен дәмеленіп, оң қолымды босатып, қызды қаусыра құшақтап, өзіме қарай тарттым. Неге екенін білмеймін, Меңтай менің құшағымнан сытылып шығуға әрекет етпеді. Соған батылдандым ба, білмеймін. Мен еңкейіп, оның діріл қаққан ыстық ерініне ернімді тигіздім. Меңтай оған да қарсылық көрсетпеді. Осыдан кейін маған Меңтай мендік екен деген ой келді де, асыл арманыма шынымен қол жеткізгеніме көкіректе бұрқ сарқ етіп қайнаған қазандай тасыған қуаныштың ыстық буы көзімді шарпыды. Бірақ мұның бәрін Меңтайдың мені ескеруі ғана екенін келесі сәттерде бірақ білдім. Меңтай көп уақыт үнсіз қалды. Бетіне қарасам, Меңтай бір қызарып, бір бұзарып отыр екен. Кейде демала алмай қысылғанда сияқтанады. Оны көргенде мен Меңтай сырқаттанып қалған екен деп сасқалақтадым. Немене Меңтай, ауырып отырған жоқсың ба дедім, көзім бақырайып. Әлде менің жаңағы сөзіме ренжідің бе? Жоқ ағай, деп әлден уақытта Меңтай сәл басын көтерді. Мен сіздің сөзіңізге сенем. Мен сіздің сөзіңізге емес, басқа нәрсеге қиналып отырмын. Осылай деп Меңтай тоқтап қалды. Сәл бөгеліп, одан соң әр сөзін үзіп-үзіп айтып, қайтадан сөйледі. Мен де сізді жақсы көремін ағай. Менің бұл сөзді құлағымның естігеніне, ол сөздің Меңтай аузынан шыққанына сенер-сенбесімді білмей, екі көзім жыпылықтап кетті. Оған бұрынғыдан бетер жабыса түсіп, қолын қайтадан сипалай бердім. Меңтайдың мен сізді жақсы көремін деген бір ауыз сөзі мені Алатаудың етегінен ең төбесіне шырқатып бірақ шығарғандай болды. Меңтай сөзі тағы естілді, бірақ осы кезде екеуміздің иығымыз ажырап, арамыз сәл ашылып кетті. Сол кезде ол бірақ деп үн қатты. Бірақ мен басқа біреуге уәде беріп қойған едім.
Меңтайдың енді сөзі маған алыстан, шыңыраудың арғы жағынан әрең естіліп тұрғандай болды. Білсеңіз, менің ағатайым Жүніс Ербосынов соғыста қызмет етті. Оқ тиіп ағатайым өлген тұсында Тұмажан деген досы болған екен. Өлерінде жалғыз бауырым Жан ағатайым жүйке мені аузына алыпты. Менің қарындасымның суретін сан рет көрдің ғой. Тірі қалсаң сен соған серік, сүйеу бол, өмірлік жар ет. Меңтайға менің өлер алдымдағы осы өсиет тілегімді жеткіз депті Тұмажанға. Ауызша айтқан өсиетін хатқа түсіріп және беріпті деп Меңтай көкірек жара бір күрсініп қойды. Тұмажан соғыс біткеннен кейін елге қайтып, мені іздеп, осында келіп, ағатайымның қалай өлгенін баяндап берді. Ең соңында ағайымның өмірден өтерде аузынан шыққан ақтық сөзін, өсиетін жеткізді. Мен солқылдап көп жыладым. Осы уақытқа дейін өксігімді баса алмадым. Жігіт қасымнан кетпей отырып алды. Мендік боламын деп маған уәдеңді бер деді. Жанымдай жақсы көретін жалғыз ағамның өсиеті солай болған соң, және ел қорғап, соғыстан келген жігіттердің жақсы жаманы жоқ шығар деп ойлап, жақсы деп уәдемді бердім. Меңтай терең дем алып, сөзін аяқтауға кірісті. Бәр мән жай осы ағай. Мен ол жігітті сізден артық демеймін, айта берсеңіз қандай екенін де білмеймін. Ендігісін өзіңіз біліңіз. Тұмажанды таста, уәдеңді бұз дейсіз бе? Оны өзіңіз айтыңыз, мен сізге сенемін. Бұз десеңіз бұзып-ақ кетейін ағатай. Бірақ уәде бұзған адам оңам ағай. Уәдеге беріктік адамның асыл қасиеті болуы керек қой. Ендеше қайтып бұзамын мен ол уәдемді. Енді Меңтай емес, мен қиын жағдайда қалдым. Ол ендігі билігін өзіңіз айтыңыз деген жаңағы соңғы сөзімен менің махаббатым мен адамгершілігімді сынға алғандай болды. Мен барлық жағдайларды еске алдым. Майдандағы достарымды еске алдым. Олардың уағдаласқан қыздарына қалай соншалықты ынтық болып асыққандарын барлығын көз алдымнан зырғытып өткіздім. Жоқ, Меңтай, олай болса, дедім еріндерім дірілдеп, өн бойым қалтырап, мен саған сертіңді бұз дей алмаймын. Алтыбақан тепкен екі адамның бірі төмендегенде, екіншісінің шырқап жоғары көтерілетіндей таразының Меңтай жақ басы биікке бірақ шықты. Онда буынсыз жерге пышақ ұрып, орынсыз қинағаныма ғапу ет дедім. Менің қолыма түсер деп дәмеленген бар байлық Меңтайдың махаббаты еді. Одан айырылып, әп сәтте жұрдай боп жұтадым да қалдым. Өстіп, ескі түрік қағанаты кезінен қалған тас мүсіндей сүрейіп тұрдым да, ілбіп үйге қарай аяңдадым. Осылайша Меңтайға деген соңғы үмітім үзілгендей болды. Ертеңіне мәңгіріп дел-сал болып қалыппын. Әлдекім мені сойыл сілтеп соққыға жығып, аяусыз жаулықпен естен тандыра ұрып кеткен сияқты да болады. Бірақ ғашықтың ойы басқа да, ісі басқа болады екен. Ғашық көрмеймін, бармаймын десе, өзінің қалай барып, қалай кездескенін де білмей қалады екен ол. Сол мен үшін қайғылы түннен кейін Меңтайды ертеңінде кешке театрда кездестірдім тағы. Бір-екі минуттай ғана қасында тұрдым. Содан кейін мен оны расында да бірнеше күннен соң бірақ көрдім. Бәлкім бір аптадан кейін де болар шамасы. Түннің жарымында ауладағы Меңтай екеуміз ажырасқан орындыққа еріксіз көз салдым. Осындай оңашада анада Меңтай отырған жерге барып отырғым келді. Неге екенін білмеймін. Ол отырған орындықтың тақтайын алақаныммен бір сипасам деп ойладым. Қарасам, оңаша орындықта, айнала құлаққа ұрған танадай жым-жырт тыныштықта бұйығып біреу отыр. Жақындап келсем Меңтай екен. Жағын таянып, шынтағын тізесіне тіреп, төмен қарап қалыпты. Менің тықырымды да сезбегендей селт ететін емес. Жүрегім кеудемді ұрғылап тағы да дүрсілдеп қоя берді. Жүрсеңші, жүгірсеңші, Тұмажанды таста, мені сүй деп жалынсаңшы Меңтайға, аяғына жығылсаңшы жылдам деп тағы да зарлап, жылап жіберген іспеттенді.
Енді Меңтайдың жанына жақындамаспын, оған ешқашан бір ауыз тіл қатпаспын деген антымды мен біржолата ұмыттым. Жел қуған қаңбақтай домалап жанына жетіп барғанымды өзім де аңғармай қалдым. Сәлеметпісің, Меңтай? Жеті түнде неге жалғыз отырсың? Бір жерің ауырып отырған жоқ па? Жабырқаусың ғой өзің, дедім оған бірнеше сөзді, бірақ лақ еткізіп. Бірнеше күн кездеспегендіктен бе, ол маған шынында да ауырып жүдеп қалғандай боп көрінді. Жоқ, қазір саумын ғой, деді Меңтай жауап сәлемін айтқан соң. Жәй, басым ауырған соң далаға шығып едім. Бірсыпырадан бері қалай болдың? Ауырып үйде жаттым. Не дейсің? Қыздар маған айтпады ғой. Мен қыздарға айтпаңдар дегенмін. Отырыңыз. Оның қасына отыра кетіп. Меңтай, дедім мен, оның қасына отырғаннан кейін, әнеу күнге дейін оның қолдарын қос қолымның арасына алып, мен, иә сіз, деді Меңтай қоңыр үнмен. Өткен жолы сен Тұмажанды таста деңізші, уәдеңді бұз деңізші. Сіз солай десеңіз, мен бұзбақ кетейін деп едің ғой. Мен солай дегелі келдім саған. Сөйтші, Меңтай, мен сені жанымдай жақсы көремін. Жоқ ағай, кеш қалдыңыз, деді Меңтай қапалы үнмен. Неге кеш? Деп мен оны өткен жолғыдай етіп тағы да құшақтай бастадым. Жоқ, енді болмайды ағай, деп Меңтай құшақтағысы келмей бойын аулақтата берді. Неге болмайды, дедім мен оны бас салып құшақтағаныма әрі қысылып, әрі оның өткен жолы емес, дәл бұл жолы бұлқынғанына таңданып. Өткені болары болып бояу төгіліп қалды, деді ол менен сәл алысырақ сырғып барып, төмен қарап отырып, соншама бір солғын, бір бәсең үнмен. Бәріне өзіңіз кінәлісіз. Осылай деп солқылдап жылап жіберді. Орамалын алып, бір қолымен бетін басып, өксіп отырып жылады. Мен не істерімді, не дерімді білмедім. Бар болғаны қыздың жанына жақындап, оның бос екінші қолын екі алақаныммен қайта-қайта сипай бердім. Онда тағат қылмай шашын сипадым. Біраздан соң ол өксігін басып қайтадан сөйледі. Әнеу күні сіз театрға Тұмажанды ертіп әкелдіңіз. Сізбен екеуміз осы арада отырып сөйлесетін түннің ертеңінде мен сол күні одан қашып, оны көрінбеймін деп театрға кетіп қалғанмын. Оның бұл мейрамда қалай да келетінін білгенмін. Сіз театрда бізді табыстырып кетіп қалдыңыз. Содан ол 3 күн жатты, мені босатпады, деді қыз тағы да солқылдай жылап. Содан соң бітті, бәрі бітті. Қай күнді айтып тұр, деп мен есіме түсіре бастадым. Сөйтсем ол күні мен төсекте езіліп жатып, кешке таман жатақханадан сыртқа шыққанмын. Шықсам аулада Меңтай екеуміз қоштасқан орындықтың түбінде бірсыпыра таныс студенттер карта ойнап отыр екен. Солардың қасына бардым. Бір кезде жатақхана қақпасынан елбектеп, бірі сақа, бірі жастау, 2 жігіт кіріп келе жатты. Сақасы едіреңдеп алға шығып, біздің қасымызға тоқтай қалды да, жігіттер амансыңдар ма, деді. Карта ойнап отырғандар оған бір шама мән бере қойған жоқ, аманбыз дей салды да отыра берді. Едіреңдеген жігіт маған көз тоқтады да, үстімдегі гимнастеркамды көріп, «Ей, сен өзің солдат болып едің, әлде солдат көйлегін киіп отырсың ба?» деді. Мен оның бетіне қарадым. «Иә, солдатпын», дедім басымды көтеріп. «Солдат болсаң, бері кел», деді маған. Мұның менде не шаруасы бар деп ойладым да орнымнан тұрдым. «Сен студентпісің?» «Иә». «Қай факультетте оқисың?» Мен оны да айттым. «Қай курсантсың?» «3-де». Мен тарих филология факультетін айтқаннан ақ ежіреңдеп қалып еді, ал 3-ші курста оқитыным оның шамына тигендей боп шытынап кетті. «Сонда сен Ербоснованы білесің бе?» «Меңтайды ма?» «Білемін», деп әлденеге жүрегім су ете қалды. «Қалай білесің? Бірге оқимыз. Басқа ештеңең жоқ па?» Мен сәл үндемей тұрдым да «Жоқ», дедім. «Ендеше сен оны қазір бізге шақырып кел», деп бұйырды ол. Оған мен тесіле қарадым. Бақсам, жігітім ептеп жұтып алған екен. Маған өктем сөйлеп жүргені де содан болу керек. «Кім шақырды деймін? Онда не шаруаң бар?» деді. «Ағаң шақырады.
Тұмажан келіп тұр деді шіңкілдеп. Мен селк ете түскендей болдым да, оның бетіне қайтадан жалт қарадым. Қақас естіген жоқпын ба деп қайта сұрадым. Кім дейсіз? Тұмажан Ошақбаев, деді ол маған жеке сөйлеп. Саңыраумысың өзі? Иә, соғыста артиллерист болғанмын, дедім мен де оған тіктеп сыздана қарап. Содан құлағымның мүкісі бар. Осылайша мен олардан бұрылып кетуге ыңғайландым. Алғашында қайтадан карта ойнаушылардың қасына барайын деп ойладым. Сонсоң бұларға ашуланып қайтемін, барып айта салайын дедім де жатақханаға қарай кеттім. Меңтай бөлмесінде жоқ екен. Майра екеуі театрға кетіпті. Қай театрға деп сұрадым қыздардан, оның үйде болмағанына бір жағынан қуанғандай, бір жағынан өкінгендей болып. Драмаға. Екі жігіт мені тосып тұр екен. Екеуі маған қарап қораздана бастады. Меңтай үйде жоқ, дедім. Қайда кетіпті, деді. Театрға, қасындағы жолдас қызы да жоқ па екен, деді. Майра қайда екен, деді Тұмажан онымен жарыса. Екеуі де кетіпті. Қай киноға дейсің, деді. Кино емес, театрға. Өзің саңырау емеспісің, дедім. Тұмажан менің кекеткеніме мән бермеді, қайта сұрақ қойды. Ол қай жерде, алыс емес пе? Жоқ, алыс емес, деп жолды нұсқадым. Мен олардың қасынан өтіп жаңағы карташыларға қарай беттедім. Зығырданып қайдап, өзіммен өзім ыза боп келе жаттым. Неге ашуланғанымды және білмеймін. Осы кезде сырт жағымнан ағай тоқтаңызшы деген дауыс естілді. Мойнымды бұрсам, сары шегірдің жолдасы екен. Ағай, ана кісінің сөзіне ашуланып қалдыңыз ба? Ол кісінің мінезі солай. Майданда батырдың жолдасы болған кісі, өзі де ер мінезді адам. Меңтай оның қарындасы емес, уәделескен қызы. Жаңа оны өзіңіз дәл тауып айттыңыз. Алда мейрам келе жатқан соң, сол кісіге жолығып қайтайық деп ауылдан, сонау Нар станциясынан келіп едік. Оның үстіне ана кісі Меңтайдың жақсы құрбысы бар, соны саған таныстырамын деп сүйреліп болмады мені. Сізден өтініш, мына екі солдат бауырыңызды театрға ертіп апарыңызшы, деп жалынып, өтініп сұрай берді. Жарайды, дедім де үшеуміз театрға бардық. Міне осы жақта деп көрсеттім де кетуге ыңғайландым. Әй, сен тауып берсеңші, біз қалай табамыз, деді. Адай емес, батырдың жолдасы жұмсарып қалыпты. Бұл жолғы үні тіпті жалыныштылау болып шықты. Батырға да жан керек деген емес пе? Театрға келген қалың жұрттың ішінен өзіміз таба алмаспыз деп қорыққан болу керек. Ағай, сөйтіңізші, деп Ерғазы қоса жалынды. Мен олардың бұл өтінішін тағы жерге тастай алмадым. Ішке кірсем, ешкім жоқ екен. Ішті іздеп жүріп, Меңтай мен Майраны тапқандай болдым. Екеуі маған жарт қарап, ағай, кімді іздеп жүрсіз, деді. Сендерді, дедім қуанып кетіп. Қайда отырсыңдар өздерің бағанадан бері, деп. Иә, ал бізді неге іздедіңіз, деп сұрады Майра. Меңтай да бетіме қарады. Бұл сұрақты ол маған үнсіз қойды. Жай, сендерді бір кісілер іздеп келген екен екеуіңді. Олар тауып бер деген соң. Иә, ол кім екен, деді Майра сөзімді аяқтатпай маған қарап. Иә, қандай кісілер, әйел ме, еркек пе, айтсаңызшы тез, деді. Екі жігіт, бірі Меңтайдың ағасымын, атым Тұмажан дейді, дедім мен бәсең солғын үнмен. Меңтай селк ете түскендей боп, ерінін одан сайын тістелеп, теріс айналып кетті. Неге әкелдіңіз оларды? Әкелмеуіңіз керек еді, деді. Қынжылған қалпын білдіріп. Мен сасып қалдым. Бізді көргенім жоқ, таба алмадым деп айтыңызшы, деді ол жалынғандай боп. Мен қысылдым, нелерімді білмедім. Бар аузыма түскені, Меңтай-ау, қалай өтірік айтамын деппін. Я рас, ағай не деп өтірік айтады, деді Майра. Жүр шығайық, әдейі іздеп келген кісілерге шықпау ұят болады, деді. Меңтайдың сондай қобалжып тұрғанын көрдім де, онда мен жоқ деп айтайын, дедім. Қыздар менің бұл сөзімді естіді ме, естімеді ме, ілгері жүре берді. Жігіттер қыздарды көре сала, бекештер, өздерің қашып ұстататын емессіңдер ғой, деді ол қыздарға қырлана үн қатып. Бізді аяғымыздан тұсап арқандап кеткен ешкім жоқ шығар, деді Меңтай сабырлы үнмен. Осылайша олар өзара сөйлесіп жатты. Ал мен болсам, қош болыңыздар, дедім де кетуге ыңғайландым.
Ағай, сізге рахмет деп Ерғазы келіп қолымды алды. Сіз болмасаңыз таба алмайтын едік бұл кісілерді, деді. Ал Тұмажан рахмет айтпады, жай ғана иек қақты. Меңтай үнсіз төмен қараған күйде қалды. Майра көзінің астымен Меңтай мен Тұмажан екеуіне кезек қарай берді. Бір кезде ішімнен: апырау, неге ертіп әкелдім осы екеуін сүлпеңдетіп деп өкіндім. Меңтайдың бізді жоқ деп айтыңызшы деген сөзі де құлағымнан кетпеді. Іштей Меңтайды уәделескен жігітінен қызғандым. Мен оған берген уәдеңді бұзба дегеніме бір өкінсем, енді екеуін қолдарынан жетектегендей боп бір-бірін ұрғанына және өкіндім. Өкініш пен қызғаныш өксік болып тамағыма кептелді. Ол күні осылай болғанды. Ал Меңтай болса жылап әңгімесін жалғастырды. Ол мені ерік алдыма қоймай, көшеде жүргенімізде Майрадан бөліп оңаша үйге алып кетті деп жылады. Бізде көз жасын сүртіп, Майра анау жуас жігітпен құтылып кетіп, шарқ ұрып мені іздепті, таба алмапты. 3 күннен кейін ана пәледен құтылып үйге келсем, менен айырылдым деп жылап сықтап, Майра жылап отыр. Келгенімді көріп, жаны қалмай қуанды ол байғұс. Келгенімді қайтейін, кеше ғана қыз боп аттап жүрген табалдырығымнан енді басқа боп аттаған соң, жұрттың бәрі маған Тұмажанның не істегенін біліп отырған сияқты болды. Маған бәрінен де сол батты. Бөлмедегі қыздардың бетіне қарай алмадым. Оны ұнатпай тұра осалдық жасағаныма өкіндім. Ішім удай ашыды. Оған неге көнгенімді, жетегіне неге ергенімді өзім де білмеймін, сенсеңіз. Содан соң сізді есіме алып және жылай бердім егіліп. Осы бір жылдың ішінде сізге сондай бауыр басып кеткенімді сол 3-ақ күнде білдім. Сыртқа сездірмесем де маған сіздің адалдығыңыз, әділдігіңіз, ақ көңіліңіз ұнайтын. Сіздің маған деген оттай ыстық махаббатыңыз ерітіп есімді алатын. Бірақ бұрын біреумен уәделесіп қойғаннан кейін сізге сырымды бермей, ұқпаған, елемеген, естімеген боп жүре беретінмін. Еріп, елжіреп тұрсам да шекедей қатты, шегендей берік боп көрінуге тырысатынмын. Меңтай аузынан бұл сөздерді естігенде өне бойым қалтырап, не болғанымды білмей кеттім. Қатты тістеніп қайта-қайта басымды шайқай бердім. Оны мен білдім бе, Меңтай-ау, дедім онымен қоса жыларман болып даусым дірілдеп. Әдем бар, сол кісіге сөзімді беріп қойдым деген соң, оның үстіне ағайымның өсиеті деп едің. Ой, ағай-ай, сіз қызық екенсіз ғой. Қай қыз жігітке айтқаның бола қойсын дейді. Көңілі бар қыздың болмайды дегені, болады деген екен білмейтін бедіңіз. Сонда сіз анау Тұмажанға ұқсап, бауырыңызға қысып, босатпай қойсаңыз, онда сіздікі едім ғой. Ендеше, әлі де кеш емес қой дедім, сөзім үзік-үзік шығып. Меңтайдың Тұмажанмен қосылып қойғанын көңілімді күпті етіп, ішімді ашса да оны елемеуге тырысып, әлі де өтінемін, Меңтай, мендік бол. Меңтай басын шайқады. Кіммен қарайсаң сонымен ағар деген мақал бар қазақта, деді ол. Мен енді не болса да Тұмажанмен боламын, өйткені сонымен қарайып қалдым. Уыздай ақ күнімде қасыңызда, еркіңізде, құзырыңызда едім. Үндемей жүріп ішпен ғана сізді тіледім. Енді бәрі бітті. Маған өкпелемеңіз, ағай. Осыны айтып орамалымен бетімен басып, Меңтай тағы да жылады. Мен не істерімді білмей, оның ақ білегінен ұстап, қоса қиналып, қолының басын қайта-қайта сипай бердім. Меңтай орнынан тұруға ыңғайланып, ең соңғы сөзін айтты. Еркек өзін сүймеген қызбен жау боп жамандасып кетеді деп білуші едім. Ең жоқ дегенде ол қызға теріс айналып, өш алу үшін басқан ізін аңдып, кекеп мұхап жүретін болар деп ойлайтынмын. Солай екені де рас. Сіз өйтпедіңіз, қасыма келіп қал жағдайымды сұрадыңыз. Мен оған лайық болмасам да жылы көңіл көрсеттіңіз. Мен сіздің бұныңызға да шексіз ризамын. Рахмет, ағай. Бұл сөздерді естіген менің қабырғам сөгіліп, іші бауырым езіліп бара жатқан сияқты. Әйел жанын ұғу оңай емес
деген осы екен ау деп ойладым. Тұмажанды жек көремін дейді, жақсы көретін кісіге және бұрылмайды. Кіммен қарайсам сонымен ағарамын дейді. Ағарасың ба? Ағарсаң жақсы ау деп мен басымды қайта-қайта шайқадым. Көзге жақын, көңілге алыс қыз шіркінді түсіну қиын екен ау деп қиналдым. Қозғалмасын деп біреу өзімді орындыққа қыл арқанмен таңып тастағандай боп көрінді. Меңтай есік алдына барып, кейін бұрылып маған иіліп, басын изеді де ішке кіріп кетті. Ай батып, айналам түнек тартып, қараңғыға қамалғандай болып, мен қалдым. Ойлап ақыры мен университеттен кетуге бел байладым. Өзімді де, Меңтайды да қинамаймын дедім. Ертеңінде университеттің сырттан оқу бөліміне ауысып, емтихан, сынақтың бәрін келесі жазда тапсырып келуге рұқсат алдым. Содан соң газет қызметіне орналасармын деп көрші облысқа жүріп кеттім. Облыстық Алатау жұлдызы газетінің редакциясы мені жұмысқа бірден қабылдады. Газеттің аудандарға жүріп тұратын тілшісі болып, бара сала қызметке кірістім. 1947 жылы июльдің басында мен өзім тұрған облыс орталығынан пойызбен Алматыға сапар шектім. Университетке сырттан оқитындардың жазғы сессиясына қатысуға келе жаттым. Бір купеге балуан бітімді, ұзын қара мұртты, қартаң қазақпен қатар жайғасқан едім. Біз отырғаннан кейін пойыз ілгері қозғалып, қала кейін сырғып артта қалды. Көршім терезеге үңіліп, мен кітапқа бас қойдым. Сөйтіп уақыт өткізуге кірістік. Жолда нар станциясынан біздің купеге жүзі таныстау сияқты бір жігіт келіп кірді. «Өй, сен солдат емессің бе?» деді. «Я, бірақ қайдағы солдат?» «Қой, бұлдақтама», деді бейтаныс адам. «Сен Казгуде оқисың ғой, өткен күзде көріп едің ғой 7 ноябрьдің қарсаңында, жатақхана жанында». Менің жүрегім сырқ ете түсті. Апырау, осы сол болмасын дедім ішімнен оған абайлап қарап. «Ұмыттың ба? Сен мені театрға ертіп апарып, Меңтаймен жолықтырғаның қайда?» «Анық, сол болды». «Иә, аман есенсіз бе?» деп қолымды ұсындым. «Сіздің атыңыз, ұмытпасам, Тұмажан Ошақбаев еді ғой?» «Иә, жігітім, саған сол жолғы қызметің үшін көп рахмет. Сен болмасаң, мен ол жолы Меңтайды таба алмай кететін едім». «Оның несі?» деп танауын желбендетті сары шегір. «Сол жолы сен кездеспесең, маған ол қыздың сонысы бұйырмайтын еді. Бірақ жолым болды» деді. «Жолы болғыш келеді мұндайлардың» деп ойладым мен ішімнен. Өзім де әттең қолыма түссе деп алақаныма түкіріп барып едім. Түсті ақыры. «Өй, құлындай шыңғырттым-ау өзінде. Ошақбаев опық жемейді». Мен не дерімді, не істерімді білмей қызарып, қысылғанымнан терлеп кеттім. Ал 3-ші күні қызың сүзектен тұрғандай боп, екі көзі шүңірейіп қалды. Кешке қарай көшеден такси ұстап әкелдім де, ішіндегі бар нәрін сорып алып, сыртындағы қабығын лақтырып жіберген лимондай етіп, қызды жатақхана жанына жеткізіп тастадым. Ол сен соққан балықтай теңселіп, салы суға кетіп, есікке қарай жылжыды. Ал мен көңілім өсіп, нарға қарай тарттым да кеттім құйғытып. Ошақбаев опық жемейді. Мен де сұрақтарымды жаудыра түстім. «Сіз қыздың ағасымен дос болмап бедіңіз?» дедім. «Болса несі бар, онда не тұр?» деді Тұмажан екі танауы едіреңдеп. «Қыздың не үшін жаратылғанын білесің бе өзің?» «Білмесең мен айтайын. Қыз қызық үшін, ләззат үшін жаралған». Осылай деп өзіне өз тамсанып тісін ақситты. Бұл тұста ол маған кісі емес, тісі сақылдап тұрған қасқыр сияқты болып көрінді. «Қыз ағасының сізге айтқан өсиеті бар емес пе еді? Тірі қалсаң, менің қарындасыма қосыл, қорған бол деп тілек етпеп пе еді?» дедім. «Тоқтай тұр, сен оны қайдан білесің? Тегі сенің ол қызбен бірдеңең бар шығар, түрің жаман» деді. Содан кейін бейне бір менің кінәмді кешіргендей боп мардымсый сөйледі. «Жарайды, болса бола берсін» деп қолын бір сілтеді де сұрағыма жауап берді. «Бірақ өлгеннің өсиетін тірі орындамайды деген бар емес пе?» Мен де сөзін аяқтасын деп ақырына дейін үндемедім. Ендеше шөпжелке бір студент қыз оқу бітіреді екен деп, алтын өмірімді өксітіп отырмақпын ба тосып? Оқуды таста. Маған қатын бол дедім ол қызға.
көнбеді, көнбесе өз обалы өзіне оның. Ошақбаев опық жемейді деді тағы да. Өзім де қумын, деді ол содан соң маңғазданып боп. Оқ түйіп құлағаннан кейін қыздың ағасы өлетінін біліп, қарындасын маған тапсырды. Тірі қайтсаң, көз қырыңды салып қамқорлық жаса, менің орныма аға бол деді. Менің қарындасының суретін талай рет көргенім, сұлу екенін білемін. Бір жаман ой келді да, осы айтқаның рас болса, қарындасыңа деген бұл өсиетіңді қағазға жазып кет деп, қойын дәптерімді алдына тоса қойдым. Ол сорының ойы шын екен, өлетін адам өтірік айта ма? Бейшара қолы қалтырап, сөз құрастырып жаза алмады. Соң блокнотты шапшаң қайта алдым да ақ бетіне, анау өліп кетпей тұрып, тез қолын қойдырып алайын деп асықтым. Ақ қағазбен оның қағаздай боп ағарып кеткен бетіне кезек қарай отырып былай деп жаздым. Бауырым Меңтай, Тұмажан менің досым. Елге тірі барса, осының етегінен ұста. Сенің басыңды қор қылмайды. Бұл менің саған өлер алдында айтқан өсиетім, бауырым. Орында қылқам, ағаң Ербосынов. Осылай деп оған сүйемелдеп отырып қолын қойдырдым. Не жаздың деп сұрауға да шамасы келген жоқ. Тез қолын қойдырып алғаным жақсы болды. Өйткені жүні содан кейін бірден әлсіреп, сәл сұлық жатты да, біраздан соң өне бойы қақайып, о дүниеге аттанды. Аяғында жақсы ботинкасы бар еді. Алдымен соны шешіп киіп алдым. Қалтасындағы заттарын, қойнында қыздың суретімен адресін алдым да, сүйегін сүйретіп, бір шұңқырға апарып тастай салдым. Ошақбаев опық жемейді. Тым болмаса, мынау сасық мәтелді осы жерде айтпасаң етті деп ойладым мен. Одан соң, бетінде жаппадыңыз ба? Дедім оған шошына қарап. Оның қажетіне, топырақ өзі де бүркеп алады, деді Тұмажан шімірікпестен. Ал сіз ол кісінің басына зират орнаттым деп келіпсіз ғой, дедім мен. Меңтайдың маған бұл адамның ағасына жасаған жақсылығын сонша сүйсіне айтқан есіме түсіп. Сен оны біледі екенсің ғой. Қыздар ертегіні жақсы көреді. Ендеше сен оны біліп қой. Оның үстіне менің ол қыздың басын айналдырып, алдымен уәдесін алуым керек болды емес пе? Қыз бен командирдің алдында лыпылдап тұрмасаң болмайды. Сонда олар сенің сырыңды ішің екен деп қабылдайды да, өзіңді өзің деп түсінеді. Бірақ тәжірибелі командир сенің ар жақ бер жағыңды бірден аңғарады. Ал тәжірибесіз қыздар, жігіт неғұрлым жылпылдай берсе, соғұрлым соған қарай жығыла береді. Мен де сөйттім, деді. Қыз атандыратын белгісі бойынан кеткеннен кейін әйелден әйелдің айырмасы болмайды, шырағым, деді. Мен іштей зығырданым қайнап, жоқ, бекер айтасың, дедім. Алтынды адал қолда, арам қолда ұстайды. Арам қол бір дегенге алтын арам болып қалмайды. Сол қадірлі, қымбат күйінде қалады. Ендеше Меңтай сол саф алтын сияқты. Сен алтынға тиген арам қолсың. Алтынды бір сипағанға арманымнан шықтым деп ойлайсың. Оны кірлетіп қадірін кетірдім деп түсінесің. Жақсы қыздың абырой белгісі тәнінде ғана емес, жанында болатын сен білмейсің, сұмпайы. Меңтай бойындағы асыл белгі оның ақылдылығы, адалдығы, арлылығы, жанының жібектей жұмсақтығы. Меңтай бойындағы бұл белгіні сен ешқашанда жоя алмайсың, ақымақ. Болатты тот баспайды, алтынға кір жұқпайды. Меңтай суы таза, мөлдір бұлақ іспеттес. Ал сен итсің, иттің тұмсығы бір дегенге бұлақ арам болып қалмайды. Осылайша мен бұл Тұмажанның Меңтайды да, Меңтайдың ағасын да қалай алдап соққанын өз құлақтарыммен естіп, ішім алай-дүлей болып, жүрегім қарс айрылардай күйге кештім. Осы күйде отырғанда ол тағы да сөз алып, сен Алматыға бара жатсаң, бұрынғы байың сәлем айтты де Меңтайға, деді. Мен қабағымды шыттым. Соны аңғарды ма, ол сөзін дереу басқа арнаға бұрып, айтпақшы, сенің көңілің болса, ол қызды нетуіңе болады, деді. Ол қыздың енді маған керегі жоқ. Ошақбаев опық жемейді, деді де талтаңдай жөнелді.
ей тоқта дедім де, өзімді өзім ұстай алмай өне бойым қалш қалш етіп оның қасына қалай жетіп барғанымды да білмеймін. Бара сала бала күнгі әдіспен шықшыттың астын ала бар пәрпен шықшыттың астын ала бар пәрменіммен періп кеп жібердім. Тұмажанның басы сарп етіп вагонның қабырғасына соғылды да қолтығындағы сумкасы сусып жерге түсіп кетті. Ол көзі бадырайып қайта түзелеп берген кезде иектің ұшынан баспен және бір сүзіп кеп қалдым. Ошақбаев үн шығара алмастан жалп етіп барып еденге құлады. Осы кезде ұр айналайын деп бағанадан бері біздің сөзімізді үнсіз тыңдап отырған еңгезердей мұртты қазақ орнынан атып тұрды. Қызды қорлаушының сазайын осылай беру керек. Ұр айналайын. Ата-бабамыз оң жақтағы қыздың өзі түгіл отауына шаң жуытпаған, қыз абыройын қызғыштай қорған. Қыз балаға қасқыр боп тиген еркекте еш қасиет болмайды. Бұл жігіт емес, жылмаңдаған ұрит қой шырағым, аяма мұндай сүмелекті деді. Онан тұрып келе жатқан Тұмажанды ал кеп тепкілейін. Проводник әйел жүгіріп келіп арашалағанда ғана әрең тоқтадым. Мұндай сұмға жұдырық та жетпейді. Бұғанам қатқан білікті журналист болып, өмірдегі осындай сұмдардың қылмыстарын ашып, өздерін өткір найзамен аяусыз түйрер ме едім деп кінжілдім ішімнен. Осылайша оқуға қайта оралдым. Бәрі жазғы каникулға тарап кеткен болар деп чемоданымды алып вагонның аузына келдім. Сөйтсем, Зайкүл жетіп келді. Сәлем деп. Сәлеметпісің Зайкүл, аман есенбісің? Есен Ербол деді. Екеуміз қол алыстық. Сен бізден бекер кетіп қалдың, рас Меңтайға қолым жетпеді деп өкпелеп кеттің, бірақ бізде басқа да қыздар бар емес пе еді? Өзіңе бұйырмайтын өзге қыздан не пайда, Зайкүл? Мен ақ бұйыратын едім ғой. Зайкүл айналайын деп бір күн жалынсаң болып жатыр еді. Ал сен Меңтай дедің де жүрдің, өзгені көзге ілмей. Тегі жігіттерде ақыл жоқ осы, өйткені олардың бәрі өз шамасына қарамай, жақсы қызға қарай жүгіреді деді. Мен осыдан кейін Меңтай қайда, Зайкүл дедім. Меңтайды қайтесің? Ана сұмалдап кетті. Содан соң тағы да бір жігіт соңына түсіп жүр. Терезеден тас лақтырып басын жарды көктемде. Биыл ауылыма бармаймын деген, осыдан 2 күн бұрын Майраға ілесіп, Бүргендегі соның үйіне кетті-ау деймін тегі. Осылайша Зайкүлдің мені күтіп алғанына рахмет айтып, әрі қарай емтиханымды тапсыруға кірістім. Жазғы сессия біткен күннің ертеңінде Меңтайды іздеп Бүргенге бардым. Қос қыз үйде оңаша отыр екен, олар мені қуана қарсы алды. Әсіресе Майра жылап көріскендей болды. Я, есенсіз бе ағай деп кеудеме маңдайын төседі. Осыдан кейін Майраның көзінен жас та шығып кетті. Оған мен де босаңсып, жыпылықтай жөнелдім. Тек Меңтайға ғана сыр бермеуге тырыстым. Ернін тістеп, бір қызарып, бір бозарып, қолының ұшын ғана берді де үнсіз қалды. Амандасқаннан кейін қыздар менің есік алдындағы көлеңкелі жай беседкаға алып барды. Майра үкідей ішіп, үйден 2 жастық әкеп жаныма қойды. Ағай, жастыққа жантая отырып демалыңыз деді. Жайғасып отырғаннан кейін мен қыздардың бетіне қарадым. Майра бұрынғысынан сәл тола түскенге ұқсайды. Меңтай жүзі шүберектей боп қатты жүдеп қалыпты. Ал халдерің қалай қыздар дедім мен. Не халді сұрайсыз деді Майра. Тез және ықыластана жауап беріп, сіз кеткеннен кейін талай сұмдықты баштан кешірдік. Меңтай екеуміз. Осылай деп ол Меңтайға қарады. Мен бәрін де естідім, бәрін де білемін дедім. Қыздар ол сұмдық жайлы естеріне алып тағы да қиналмасын деп Зайкүл айтты. Тұмажанды да көрдім. Осы сәтте мұндай өкінішке ұшыраймын деп ойламап едім. Деп бар өкініш арызын бір-ақ ауыз сөзге түйіп, үндемей отырып қалды. Содан соң барып сәл ғана иегін көтерді. Жігіттің де жігіті, майдангердің де майдангері бар екен ғой, деді Меңтай. Осылайша үшеуміздің басымыз қосылып, өткен кеткен әңгіменің барлығын айттық. Әбден күліп, жұмыстарды да бірлесіп жүріп жасадық. Майраның апасымен де таныстық.
бір кезде қыздар шай дайындап, абзал ананың қолымен ақ сүтке жасалған кеспе көже меңтай екеуміз ақ тілеумен табысқан алғашқы күні аузымызға алған асыл асымыз болды. Ішіңдер қарақтарым, нанмен қосып ішіңдер деп бәйек болып жатыр. Қарағым, сен азаматсың ғой, тауысып іш, келгенің жақсы болды айналайын. Сенің төбең көрінгелі бері мына балапанымның ажары кіріп адам болып қалды деді. Иә, ажары ғана емес, мына қызыңыздың кеудесіне жаны кіріп жақсы болып қалды апа, деп Майра өзінен жоғарырақта маған тақау отырған Меңтайды нұсқады. Бір кезде Майра сөз бастады. Апа, Меңтай мен мына отырған балаңыз екеуі бір-біріне қыз жібекпен төлегендей ғашық болатын. Араларына Тұмажан деген Бекежан түсіп, мына балаң оқуын тастап, былтыр басқа қалаға кетіп қалған. Дүниеде Бекежандар оны шым еді. Ол Меңтайдың оқу бітіруін тоспай басқа біреуге үйленіп қойыпты. Сөйтіп, мына аңғау қызыңызды алдап кетіпті. Иә, кеткені жақсы болды ол сұмпайының. Бұл тұста Майраның жазық маңдайы шытынап, кеудесі ыза кернегендей даусы дірілдеп шықты. Мына балаң оны білмей ана жақта жүре берген, ал қызың ұялып оны айтпаған. Сонымен андағы Ербол балаң жазғы оқуға келе жатып, жолда бір жерде жаңағы сұмпайымен Бекежанмен кездеседі. Содан бар жайды біледі. Білген соң Меңтайды іздеп кеше осында келді. Иә, апа, мына қызың Меңтайды бүйірінен түртіп, бұл бұрынғы Меңтай емес, төлегеніне қосылған қыз жібек боп отыр қазір. Ал құттықта апа балаларыңды, деді. Алда қарақтарым-ай, алда айналайындар, бақытты болыңдар ендеше, босағаларың берік, үбірлі-шүбірлі болыңдар қарақтарым, деп Майраның шешесі аузына түскен ақ тілегін айтып, ақ батасын берді. Әзіз ана өз сөзін одан әрі жалғастыра берді. Ендеше, сен құрсағымнан шықпаса да, құшағымнан шыққан баламды алғалы тұрсың міне. Еркектің бақыты да, бақыты да жақсы жары болады шырағым. Саған айтар ақылым, берер кеңесім қарағым, өзіңді тапқан анаңды сыйласаң, анау адал жарыңды сыйла. Сенің де анаң бір кезде осындай жас келін боп түсіп, жан ұшырып жүріп, сені дүниеге келтіріп, ана болғаннан кейін дана болған. Адамның екінші қымбаты, арыңды қадірлесең, жарыңды қадірле. Қарағым, мына бүлдіршіндей Меңтайымды жарым деп қана емес, жаным деп қабылда қарағам. Осы арада ана бірі толқып, тыныс алды да сөзін аяқтады. Бұны Жетісудың бір бейтаныс кемпірінің сөзі емес, өзіңнің туған шешеңнің өсиеті деп ұқ балам. Осылай деп ана менің маңдайымнан сүйді. Ананың сөздері менің де сай сүйегімді сырқыратты. Меңтай көзінен тағы да үнсіз жас сорғалады. Бұл тұста Майра да босады. Мұнысын білдірмеу үшін ол Меңтайды уата жүріп, оның бетін үнсіз аймалай берді. Жүрегім елжірей тұрып, мен осынау шекедей кемпірдің шешендігіне, даналығына таң қалдым. Алдияр ана, айтқаныңызды орындаймын деп бас иіп ант еткендей оң тіземді бүктім. Бұл менің анаға деген ризалығым еді. Бұл және Меңтайға ризалығымнан айтылған сөз болатын. Осы аз сөздің өзін әрең айттым. Иә, сол күні кешке Майра болмастан той жасады, ауыл жиналды, махаббат гимні жар-жар айтылды, әндер шырқалды. Ауыл адамдары Меңтай екеумізге ақ жүректерінен шыққан адал тілектерін айтысты. Шарап жоқ, шатақ жоқ, шаршы ғана жиын жасадық өзімізше. Мен бақыттымын деп іштей сондай бақытты екенімді сездім. Ертеңінде Меңтай, Майра үшеуміз қалаға келдік. Жатақханаға кірсек, маған деген тілдей ашық хат жатыр, оқып жіберсем былай деп жазылыпты. Ербол, сен бізге аса қажетсің, тез келіп маған жолық. Б. Уазитов. Мені редакцияға іздеп жатыр. Барамыз ба қыздар, дедім. Неге екен білмесем де өз-өзімнен қуанып. Барайық, деді олар бірден. Осылайша редакцияға барғанда маған жаңа қызмет ұсынды. Осы сәтте мен қазір семьяммен ақылдасайын бәке, дедім. Семьялы болып едің, құтты болсын, деді жауап секретар. Семьялы болсаң, осы қызметке кіргенің жөн болар. Есік алдына шықсам,
Меңтай мен Майра күтіп тұр екен. «Иә, неге шақырыпты?» деді Майра. «Бізге қызметке кел» дейді. «Иә, сіз не дедіңіз?» «Семенмен ақылдасайын» дедім. Майра мәз болып күлді. «Ал семьясы айт» деді Меңтайға бұрылып. «Оқу бар ғой» деді Меңтай. «Қалған бір курсты жұмыс істеп жүріп ақ бітірмеймін бе?» «Ана жақтағы жұмысыңды қайтесің?» «Оны тастаймын. Редакция ол жақтан өзі босатып алады». «Қайдам? Өзіңе ауыл болып жүрмесе?» «Жоқ, түсейін. Менің арманым нағыз журналист болу емес пе? Ол үшін осы газетте жұмыс істеуім керек. Оның үстіне қызмет істесем, екеуміздің де жағдайымыз жақсарады. Өзің біл», деді. «Бірақ маған осыдан артық еш жағдайдың керегі жоқ, Ербол. Мен қандай қиындық болса да шыдаймын ғой». Сол күні маған Ербол Есенов республикалық газеттің әдеби қызметкері болып тағайындалсын деген бұйрық берілді. Тағдыр менің сүйген қызымды да, сүйікті қызметімді де осылай бір-ақ күнде қолыма ұстатты.